Бизнестің жол картасы 2025 мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде жаңа бизнес идеяларды іске асыруға мүмкіндіктер гранттар беру аяқталды. Алайда конкурс қатысқан үміткерлердің бір қатары комиссия мүшелерінің шешіміне разы емес. Олар тиісті мекемелерге арыз шағымдарында түсірген. Ал бүгін қос тараптың қатысуымен кездесу өтіп, мәселенің аражігі ажыратылды. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментіне Қаршығабеков Ержан есімді азаматтан арыз келіп түскен. Ол бизнесті қолдау бойынша мемлекеттік гранттар беру талаптарының сақталмағандығы, конкурстық комиссияның шешімі туралы хабарлама жіберілмегендігіне шағымданған. Осы мәселе төңірегінде өткізілген бүгінгі жиында бірқатар қатысушылар да өз наразылықтарын білдірді. Байқаудың ашық өтпеуі, әлеуметтік желілерде жария ақпараттың жоқтығы да баса айтылды. Сондай-ақ әділдік алыста қалды деген азаматшалар комиссия мүшелерінің тірлігіне мүлдем көңіліміз толмайды дейді. Лола есімді азаматшаның айтуынша, жауаптылардың кейбірі тіпті бизнес жоспарды ашып та қарамаған. Я буквально растоптана, и в этой власти я не вижу справедливости, я не вижу точности. Почему вы не поддерживаете хорошие планы? Он не дал даже досказать, в чем суть, в чем суть. Дегенмен бұл бір жақты пікір емес. Екі жыл қатарынан грант ұталмай, осы жолы айы оңнан туған үміткер болса, конкурс ойдағыдай өтті деп отыр. Өте жақсы қарады. Спорттық киімдерімізді тігіп алып келді, оныңыз даже сатып жіберді. Біз айттық, осындай адам жұмыспен қамтимыз, жұмыс жасаймыз едік, жақсы қабылды. Айта кетейік, биыл бизнес-грантқа жалпы саны 591 үміткер өтінім берген. Оның ішінде іріктеліп 49-ы ғана жеңімпаз атанған. Өз кезегінде конкурстық комиссия мүшелері әрбір азаматтың талап тілегін орындау мүмкін еместігін тілге тиек етті. Жеке орталық ашу үшін жаңа кісінің айтып тұрған ол шынында кішкене мынау біздің комиссия мүшелеріне бізге тіл тигізіп тұр. Айтып отырмын, бұл кісі бизнесмен, мен білім саласының адамымын, мына кісі медицинаның адамы. Әрқайсымыз подходымыз әрқалай. Біз 591 гранттың 49 алды ғой. Біреуін де танымаймыз. Шамамыз келгенше максимально дұрыс бөлуге тырыстық. Ну, бірақ арасында енді 592 гранттан 49 бөліп алу деген оңай емес шынында. Болды, спорлар болды, бір-бірімізбен таластық. Қарсы тараптың сөзіне сенсек, тек биыл ғана емес, өткен жылы да көптеген олқылықтар орын алып, мәселе қайта қаралған. Енді бірнеше рет әділдік іздеп, адалдық алаңына жүгінген жандардың талап тілектері ескерусіз қалмайды. Түйткіл жан-жақты сарапталып, келер жылы ережеге жаңа өзгеріс енгізілуі мүмкін. Бұл жердегі басты мәселе айтылып отырған бұл ашықтықтың жоқтығы. Екіншісі конкурстық комиссияның объективтілігі жұмысының, және де алдын ала бекітілген үкімет қаулысымен бекітілген ережеге сәйкестіміздігі көптеген жасатылған критерийлердің. Сондықтан бұл жерде біздердің қабылдаған шешіміз конкурстық комиссия және тағы да басқа қоғам өкілдері болып біріккен ұсыныстар дайындап, сол ұсынысты министрліктің қарауына енгізетін боламыз. Бүгінде бизнес бастап, кәсіптің көзін тапқысы келетіндердің қарасы қалың. Дегенмен сала мамандары бәріне бірдей грант беру мүмкін еместігін тағы да қайталайды. Алайда әділдік іздеп шар құрған жандар қай істе болмасын, тек ашықтықтың болғанын талап етеді. Фарида Сейілханқызы, Азат Байтемір, 7 News.